Ақштың Огайо штатында қарулы жігіт өзінің екі қарындасын атып тастады. Жергілікті полиция қызметінің айтуынша қылмыскер үйінің жанында тұрған микроавтобусқа себепсіз оқ жаудырған. Көлік ішінде екі қарындасы мен құрбысы болыпты. Қазір ол қамауға алынып, тергеу амалдары жүргізілуде. Еске сала кетейік, Ақш аумағында қаруды емін-еркін алып жүруге рұқсат беретін заң төңірегінде дау әлі шешімін тапқан жоқ.